Бүгінгі шындықпен бетпе-бет бағдарламасының қонағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары Жұбаныш Аманқос Сағынұлы. Қайырлы кеш, құрметті телекөрермен, әдеттегідей өздеріңізбен бірге бүгінгі сәрсенбінің сәтінде телеарнамыздың тікелей эфирінде шындықпен бетпе-бет бағдарламасы, бағдарлама жүргізушісі мен Жандос Хамза. Ал біз бүгінгі бағдарламамызда сыбайлас жемқорлық мәдениетін қалыптастыру және оның алдын алу тақырыбында әңгіме өрбітпекпіз. Егер осынау тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз немесе айтар қандай да бір өтініш, ұсыныс, уәждеріңіз болса, біз әдеттегідей 26-90-77 нөмірі бойынша күтеміз. Ал алыс елді мекендер мен шалғай ауылдар үшін шаһарымыздың коды 7112. Аманқос Сағынұлы, студияға қош келдіңіз. Енді біздің бүгінгі тақырыбымыз, өзіңіз білесіз, сыбайлас жемқорлық мәдениетін қалыптастыру қоғамда және оның алдын алу. Енді өткен жылы халықаралық ұйымдардың көрсеткішімен өткен жылғы көрсеткіш бойынша 140-шы орында отырған біздің еліміз 123-ші орынға көтеріліп, өзінің сыбайлас жемқорлықпен күрестегі позициясын, көрсеткішін жақсартты 17%-ға деп. Ал биылғы жылы мұндай бір көрсеткіш жасалды ма? Қазір қандай жұмыстар жүргізілуде? Алдымен ұстамасы саған әңгімемізді. Бұл жұмыстар қоғамда сыбайлас жемқорлық мәдениетін қалыптастыру және сыбайлас жемқорлықтың алдын алу жұмыстары еліміз егеменді алғалы бері бірде бір тоқталған жоқ. Ол жүргізіп жатырған іс әрекеттер. Алайда 2014 жылдың 26-шы желтоқсанда елбасының жарлығымен 2015-2025 жылға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясы қабылданды. Осы стратегияның ең басты қағидаларының бірі сыбайлас жемқорлықпен күресте тек қана құқық қорғау органдардың немесе мемлекеттік органдардың жұмысы әрекеттері жеткіліксіз. Бүкіл қоғам болып күрескенде ғана біз белгілі бір нәтижеге жетеміз дейді. Сонымен қатар биылғы елбасының 31 қаңтардағы жолдауының 5-ші басымдығында да елбасы сыбайлас жемқорлықпен күресті терроризм, экстремизм қылмыстарының қатарына қойды. Бұны қатарына қойып отқан себебімізде біз мемлекеттің бұларды айтқанда өзінің ішкі жауы ретінде қарауға болады, ішкі індет ретінде. Себебі бұл қай-қай саланы болмаса да еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына кері әсерін тигізеді. Мына соңғы жүргізіп отқан 2 жылдың бері жұмыстарымыздың әсерінен халықаралық Transparency International ұйымынан біз 17 сатыға көтерілдік. Бұның себептерінің бірі біз тек қана стратегияны қабылдап қоймай, елбасының 5 институционалдық реформаның 100 қадамының арқасында елімізде жаңа қылмыстық кодекс, жаңа қылмыстық іс жүргізу кодексі, мемлекеттік қызмет туралы заңы, сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл туралы заңдарын қабылдап, бұның барлығын насихаттап іске асырудамыз. Осының барлығы біз халықаралық ұйымдардың өздері де сосындай біздің елімізге баға беріп отырған жағдайы бар. Енді өзіңіз айтып қалдыңыз, жаңа елбасымыз сыбайлас жемқорлықта жаңа еліміздегі үлкен терроризм сияқты қауіпті қатерлермен, апаттармен қатар қойып тұр деп. Жалпы енді халық арасында қағида бар. Қандай да бір қауіп қатердің немесе жаңа қылмыстың болып, орын алып, оны ақырып, кейіннен артынан өкінгеннен гөрі оның алдын алған әлдеқайда тиімді деген. Осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу дегеніміз не? Бұл жұмыс қалай жүргізіледі? Бұл жұмыс енді сіздің мекеменің басты міндеті болып отыр қазіргі күнде. Нақты бұл жұмыстың жүргізудің қиындығы мен тиімдігі неде? Жалпы мына сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағыты да екі бағытқа біріледі. Біріншісі мына қазіргі сыбайлас жемқорлықты мемлекеттік қызметшілер мен оған теңестірілген тұлғалар жасайды десек, соларға мына қазір заңды түсіндіру, заңдағы мына осындай қылмыс жасағанда қандай жазаға тартылады соны түсіндіретін болсақ, ал мына сыбайлас жемқорлық мәдениетін қалыптастыру бағытында
қазіргі мектеп жасынан бастап, арнаулы оқу орындарында, жоғарғы оқу орындарында әдістемелік біздің агенттік білім министрлігімен сыбайлас жемқорлықты жою туралы пән әзірлеп, соған әдістемелік методикалық пән ретінде беруге ұсыныс берілді. Қазір бүкіл жоғарғы оқу орындары ол пәнді элективтік пән ретінде беріп оқытып жатыр. Бұның барлығы біздің қазір жастарымызға, өскелең ұрпаққа сыбайлас жемқорлықтың мәдениетін қалыптастыру, ол еліміздің дамуына қандай кедергі келтіреді, соны түсіндіру. Қазіргі жастарымызда ақпараттық заман болғасын барлығы кем білмейді, барлығы өздері де толық түсінеді. Ал мемлекеттік қызметшілерге келетін болсақ, әрбір жиналыста да немесе мемлекеттік органның әрбір басшысы қазір апталық лездемелерінде өздері айтып отырады. Бұның бір белгілі бір нәтижеге жетті дегеннің өзін деуге болады. Себебі деген, мысалға, мемлекеттік қызмет туралы, сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл туралы заңдарына сәйкес, мемлекеттік қызметшілер мерейтойларда берген сыйлықтарын мемлекеттік қорға тапсыру керек болатын болса, біздің облыстың статистикасына сәйкес 2015 жылы бірде бір мерейтойларда берген сыйақы тапсырылмаған болса, 2016 жылы 5 мемлекеттік қызметші 61 мың теңге құны тұратын сыйақыларын мемлекеттік мүлік және жекешілігін департаменттеріне тапсырылған. Яғни мемлекеттік қызметтегішілерде өзінің сыбайлас жемқорлықта жүргізіліп атқан жағдайларды сәрекеттері түсіндіріп, бұлай алға жылжуымыз бар деген себеп болады. Яғни жаңа соның нәтижесі дейсіз, сыйақылардың тапсырылу. Соның белгілі бір нәтижесі бар. Енді сыйақы туралы жақсы айтып қалдыңыз. Бұл, яғни заңнама бойынша белгіленді. Қанша мөлшерде жаңаға жауап тұлғаларға сыйақы тапсырылатын болса, оның қанша мөлшерде құнына байланысты қанша сыйақы есебінде қабылданатын, ал ол белгіленген межеден жоғарғы құнды көрсететін болса, ол жаңа қылмыс болып есептелінетіндігін, нақты осының аражігін тағы бір ажыратып түсіндіре аласыз ба? Және биылғы жылы 8 наурыз мерекесінде немесе мұғалімдер күнінде ұстаздарына сыйақы тапсыруға болмайды деген әңгімеде ел ішінде біраз жүрді. Жалпы осының аражігін ашып бере аласыз ба? Жалпы елімізде қылмыстық кодекстің 366 бабының ескертпесінде нақты айтылған, егер мемлекеттік қызметшіге немесе оған теңестірілген тұлғаға 2 айлық есептік көрсеткіштен, яғни бүгінгі күнге 4538 теңгеден асатын ақшалай немесе сыйлықтың құны сол ақшадан асатын болса, ол пара ретінде берілген, ол оған қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Қылмыстық кодекспен. Ал жаңаға пара ретінде немесе құны осы жаңа 2 айлық есептік көрсеткіштен аспаса, онда қылмыстық жауапкершілікке тартылмайды. Алайда ол мемлекеттік қызметші жауапсыз қалады деген сөз емес. Оған әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 477 бабына сәйкес әкімшілік хаттама толтырылып, оған 600 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Ол деген бүгінгі 1.300.000 теңгедей. Сонымен қатар, қазір біздің қоғамда қалыптасқан пікір, тек қана алған адам емес, және пара берген адамда жауапкершілікке тартылады, қылмыстық жауапкершілік, жаңа айтылған соммадан аспаса, берген адамда 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 450 мыңға жуық айыппұлға тартылады. Мысалға айтатын болсақ, біздің облысымызда өткен жылдың қазан айында КамАЗ автокөлігі жүргізушісі әкімшілік полиция қызметкеріне кеден бекетте тұрған 900 теңге көлемінде пара ретінде ақшалай берген, алайда полиция қызметкері оған ол лауазымды тұлғаны сатып алып жатырғанға қарамастан, ескертуіне қарамастан ол
берген үшін ол автокөлік жүргізушісіне 425 теңге көлемінде айыппұл салынды. Яғни қазір деген мына заң талаптарына сәйкес көбіне-көп қоғамда қалыптасқан пікір жемқорлықты тек қана мемлекеттік қызметшімен теңестірілген тұлғалар жасайды дейді. Ал мына қоғам өздері мемлекеттік қызметшіге пара немесе сыйлық бермесе, екі жақ бір-біріне қадам жасағанда ғана ол белгілі бір нақты нәтижеге жетуге болады. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге саламыз. Біздің бүгінгі студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары Жұбаныш Аманқос Сағынұлы болады. Біздің бағдарлама тақырыбы қоғамда сыбайлас жемқорлық мәдениетін қалыптастыру және оның алдын алу. Егер осынау тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, көгілдір экранның жоғарында көрсетілген телефон нөміріне қоңырау шалыңыздар. Енді Аманқос Сағынұлы, жалпы әрбір жауапты қандай да бірсін осы сыбайлас жемқорлықпен күресіп жүрген жауапты мекемелерге қояр сауалымызда, кейін кезде осы коррупция көрсеткіштері неліктен көтеріліп, неліктен өсіп отыр десек, бұл коррупциямен күрестің күшейгендігі деп жауап береді. Жалпы енді осы сыбайлас жемқорлыққа баруға қандай факторлар себеп болады? Алдымен бұл сұраққа жауап бермес бұрын сізге бір телекөрерменіміз хабарласып отыр екен, соның сұрағын тыңдап алайық, әрмен қарай әңгімемізді жалғастырып жатармыз. Қайырлы кеш, біз сізді тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя берсеңіз. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Мына қонаққа сұрағым бар еді, осы мемлекеттік қызметшіге сыйлық алуға болмайды дейді. Соны енді сонда туған күніне де сыйлық алуға болмай ма екен? Рахмет сауалыңыз. Жалпы мемлекеттік қызметшіге сыйлық алуға болмағанда енді өздерінің тума туысқандарынан жақын жуыстарынан сыйлық алуға болады, ол ешкім оған тыйым салмайды әрине. Бірақ өзінен тәуелді адамдарға сыйлық алуға болмайды мемлекеттік қызметші. Себебі ол деген мемлекеттік қызметшінің оған азамат ретінде емес, ол лауазым иесі ретінде берілетін сыйлық болатын болғандықтан, яғни белгілі бір өзінің қызметтік міндетіне тәуелді адамдардан сыйлық алуға болмайды мемлекеттік қызметшіге. Және осы сыйлықты қай жерде сыйлаған жөн, қай жерде алу, ол да қарастырылған ба? Мысалы, қызмет орнында табыстаса, немесе әлде бір қандай да бір жиында, шаңырағында өткен бір қуаныштарында табыстауға бола ма? Жалпы жаңа айтып өттім, заңда да нақты жазылған мерейтойларда мемлекеттік қызметшіге берілген сыйлықтарды ол жаңағы мемлекеттік қорға тапсыру қажет 7 жұмыс күн ішінде. Ол ана 7 жұмыс күннің ішінде мемлекеттік қорға тапсырса, тапсырғанда да мысалға бір сыйлық мемлекеттік қызметшіге ұнап қалса, ол мемлекеттік қорға тапсырып, артынан мына департамент мүлік және жекешелендіру департаменті ол мемлекеттік қызмет тапсырған сыйлығын нарықтық құнмен бағалап, артынан сол мемлекеттік қызметші сол сыйлықты қайтадан өзі сатып алуға болады мемлекеттен. Бұл сыйлығы уже заңдастырылған сыйлық болып саналады. Бұған ешбір құқық қорғау органдарынан талап қудалау болмайды. Яғни мемлекетте мүмкіндік беріп тұр. Егер саған сыйлығыңыз ұнады ма, сіз мемлекеттік қорға тапсырып, содан нарықтық құнмен соны қайтып сатып алуыңызға болады. Бұларда тек қана жоқ деген сөз емес, оған да мүмкіндік береді. Рахмет. Жалпы сыбайлас жемқорлыққа жетелейтін қазіргі күнде қандай факторлар? Ең біріншіден сыбайлас жемқорлыққа жетелейтін қайбір жағдайда да мемлекеттік қызметшінің ең басты әлеуметтік мәселесі, жалақысы. Қазір айтатын болсақ, мемлекеттік қызметшінің жалақысы мына жеке секторлерге қарағанда, кейбір жеке секторлерге қарағанда әлдеқайда төмен. Мысалға айтатын болсақ, қазір ауылдық округтердің аудандардың мамандардың жалақысы 50-60 мың теңге. Мына облыстық департамент департамент және басқармалардың бас мамандарының жалақысы 70 мың теңге. Осы мына ең бірден бірі мына жалақыны көтеру. Және
сонымен қатар түсіндіру жұмыстарын жетілдіру. Сонымен қатар тағы бір факторлардың бірі мына заңнамамыздың кейбірде бір-бірімен қарама-қайшы келуі. Көбіне-көп сыбайлас жемқорлық жасағанда заңның түсінбеуінен де болады. Немесе заңды былай бұрмалауға заң ыңғайлы тұрады. Сосын былай өзі қолы таза емес мемлекеттік қызметшілер соны ұтымды пайдаланып, соған кәсіпкерлер болсын, соған сыбайлас жемқорлық жасауына жағдай туғызатын кейбірде заңнамаларда бар. Ол үшін сондай жағдайлар жою үшін біздің департаментте сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерін жою деген жұмыс бар. Яғни бұл жұмыстың басым бөлігі мемлекеттік органдарда тексеріс емес, жұмысын мониторингтау, талдау. Соның мемлекеттік органдар заңмен жұмыс істейді ғой, соның жұмыс жасап жатқан заңдарын мейлінше талдау жүргізу. Егер сонда сыбайлас жемқорлық тәуекелдері болатын болса, соны заңдан сол тармақтарын, тарауларын алып тастау. Мысалға бір қарапайым мысал алатын болсақ, қазір мемлекеттік органдардың бәрі мемлекеттік қызмет түрін көрсетеді. Мемлекеттік қызмет стандарты болады, регламенті болады. Мысалға стандартында нақты бір мемлекеттік қызмет түрін алу үшін нақты қандай құжат тапсыру керек, 5 тармақтан тұрады да, 6-шы тармақты басқа да құжаттар талап етіледі деп жазып қояды. Яғни басқа да құжаттар деген ол 5 құжатын алып барады, сосын анарда отқан маман сол 6-шы тармаққа сүйеніп ойына келген құжатты сұрауы мүмкін, анықтаманы сұрауы мүмкін. Сондықтан біз осы регламент стандарттарды қарап, мейлінше нақтылап жазу заңда. Осы 5 құжат тапсыру керек па? 5 құжат тапсыру, артық құжат тапсырмау. Содан кем де емес, аз да емес, көп те емес, құжат тапсырып барып сол мемлекеттік қызмет түрін алуға жағдай жасауымыз керек біз. Рахмет. Енді Аманқос Сағынұлы, сіз әдеп жөніндегі кеңес хатшылығының меңгерушісіз, сонымен қоса жалпы енді осы әдеп мәселесіне келетін болсақ, мемлекеттік қызметшілерге қазір артылып отырған міндет те, жүктеме де көп. Соның ішінде олардың мемлекеттік қызметшілердің этикалық талаптары, әдептік, мысалға олардың қоғамдық орындарда көңіл көтерілетін жерлерде мүлдем жұмыстан тыс уақытта да ішімдік ішпеуі. Осы мәселе бойынша біраз әдеп кеңесінің отырысында да біраз мәселе болып қаралды. Жалпы осы уақытта не айтасыз? Жалпы бұл арада әдеп мемлекеттік қызметшілердің әдеп ережесінде нақты жазылған стандарттар, 5 стандарт болатын болса әдеп ережесінде, соның бірі мемлекеттік қызметшінің жұмыстан тыс уақытындағы мінез құдық стандарты деген. Бұнда нақты жазылған мемлекеттік қызметші қоғамдық ұйымдарда масаңдау күйінде жүрмеу керек деп. Мысалға кейбірде бізде шашал десе басал деп кішкене әрі кетіп қалатынымыз бар. Мемлекеттік қызметші мүлде кафе, ресторанда отыруға болмайды деп. Бұл ондай сөз емес. Былай жалпы қабылданған этиканы сақтап мемлекеттік қызметші барып отыруға болады. Ал сол жерде барып отырып өзінің лауазымын пайдаланып, немесе куәлігін көрсетіп, немесе мас күйінде біреулерге байланып, тағы бір жат мінез құлып көрсетіп жатса, сонда ғана мемлекеттік қызметшіні тәртіптік жазаға қолдануға болады. Сол себепті қазір біз облысымызда, республикамызда бірінші сыбайлас жемқорлығы қарсы топ құрылған. Сол топ арасында көшелерде немесе жаңа кафе, түнгі клубтарда рейдтер жасайтын себептері де сол. Мемлекет қызметшіні ол тыйым салу емес, бұларда жалпыға қабылданған моральдық этикалық норманың сақталуын қадағалау. Осыған нақты баса айтылу керек. Ал онда кейбірде қазір қоғамда мемлекеттік қызметшіге бұлай істеуге болмайды, бұлай істеуге болмайды деп аса көп шектеулердің қоюы да қажет емес, ол да дұрыс емес. Енді жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, сыбайлас жемқорлықтың жаңағы салдары бұл тек қана бір ғана мемлекеттік қызметкерлерден немесе жауапты органдар тарапынан емес, екі жақтан да болатын жағдайлар өте көп деп. Енді қазақтың қабырғалы қаламгері Оралхан Бөкейханның бір сөзі бар. Жалпы істеп жүрген жерінен тістеп жүретін халықтың қашаннан да бір әдеті ғой деген.
Жалпы бұл енді менталитетті біздің көзқарасымызды өзгерту керек пе? Жалпы сыбайлас жемқорлық деген біздің сүйегімізге сіңген арыла алмайтындай дерт пе? Өзіңіздің жалпы осыған көзқарасыңыз қандай? Жалпы осы мына жаңа басында айтып отырмын ғой, 2015-2025 жылға президенттің жарлығымен қабылған стандартта нақты осы мәселе ашық айтылған. Сыбайлас жемқорлықпен күресте біз мысалы кейбір заңдарды шетелдің мына батыс Еуропа елдерінен, оларда сыбайлас жемқорлық жоқ немесе оның деңгейі өте төмен дейміз ғой, мына сыбайлас жемқорлықпен күресте батыс елдердің немесе басқа елдердің заңнамасын көшіріп алып қажет емес деп жазылған. Сыбайлас жемқорлықпен күресте әрбір халықтың өзінің мәдениетін, салт дәстүрін, тілін, дініне қарап заңдарды қалыптастыру керек. Біздің қазір заңдар соған сондай жағдайда, біздің мәдениетімізде кейбір мысалы салт дәстүрімізде әрине бар, кейбір мақалдарымызда да бар. Соның бірақ содан мына қоғамымызды жемқорлықтан тазалайтын болсақ, сондай дерттен арылуымыз керек. Бірақ әрине өзіміздің дініміз, салт дәстүрімізді сақтай отырып. Енді қазіргі кезде сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында бірнеше мекеме бірігіп жаңа қас қақпай жұмыс жасап жатыр, қызмет көрсетіп жатыр. Енді осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында тиісті органдарға уақытылы хабарлаған тұлғаларды ынталандыру мәселесі бар. Жақында ғана біз естідік, біздің облысымызда да бұндай жаңағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алып оның жолын кескен бірнеше тұлғаларға арнайы сыйақылар, марапаттар тапсырылған. Жалпы бұл қандай жағдайда, бұның мөлшері қанша? Жалпы мына 2015 жылдың соңында үкіметтің қаулысы қабылданды. Осы қаулыға сәйкес мына сыбайлас жемқорлықты ашуға, әшкереуге немесе сыбайлас жемқорлық болған туралы хабарлаған адамдарға мына қылмыстың түріне байланысты 30 айлық көрсеткіштен 100 айлық есептік көрсеткішке дейін сыйақы белгіленген. Бірақ сыйақыны мына сіздің арызыңызбен немесе сіздің хабарыңызбен мына соттың айыптау үкімі күшіне енгеннен кейін сіздің есепшотыңызға жаңаға ақша аударылады. Бірақ бұл арада ең басты айта кететін жағдай, хабарлаған адамның аты жөні аноним түрде бүркемеленіп тұрады. Ең басты оның қауіпсіздігі сақталған және оның қауіпсіздігі заңмен қорғалған. Ондай облыста да ондай мына азаматтық парызын өтеп жүрген азаматтар бар. Мысалы 2016 жылдың қорытындысы бойынша 8-9 тұлғаға қаржылай жаңа көтермелеу сыйлықақысы берілді облысымызда да. Бұл енді қазіргі жемқорлыққа, сыбайлас жемқорлыққа деген қоғамның көзқарасын көрсетеді ғой. Жалпы бұл өзіңіз айтқандай азаматтық парыз ба, әлде сен тимесең мен тиме бәдірақ көздеп пәлесінен аулақ деп біздерде содан бойын аулақ салуға тырысатын, көре тұра көз жұма қарайтын азаматтар да баршылық шығар? Әрине, бұл көзқарастан арылуымыз керек қой. Әрине, бұл көзқарастан арылуымыз керек. Біз бұны біздің күнделікті жұмыс жасап атқан жұмысымыз халыққа соны түсіндіру. Мына ол деген мына тек қана құқық қорғау органдары ғана жұмысы менің жұмысым емес, маған қатысы жоқ деп отыра беру керек емес. Тек қана бұларда енді ақшалай сыйлық үшін емес, біздің қоғамымызда жемқорлық індетін жою бағытында әрбір азамат мысалға құқық қорғау органдарында дер кезінде ақпарат беріп отырғанда ғана біз белгілі бір нәтижеге жетеміз. Мына біздің бүгінгі күнге істеп отқан жұмыс мейлінше тұрмыстық деңгейдегі сыбайлас жемқорлықты жеңу. Яғни мына әрбір азамат мемлекеттік органдарға, мемлекеттік қызмет түрін алуға барған уақытта мысалға адам дүниеге келгенде туу туралы куәлігінен бақилық болғанда өлген туралы анықтаманы алған кезде мемлекеттік қызмет түрін алады. Осы қызметтікті өмір бойы мемлекеттік қызмет түрін алып жатқанда жемқорлық індетінен азаю үшін әрбір азамат өзінің азаматтық парызын орындау керек. Дер кезінде құқық қорғау органдарына хабар жеткізіп отыру керек.
Ол үшін мысалға біздің агенттікте тәулік бойы істейтін 14-24 колл-центр бар. Оған қоңырау шалу тегін. Күндіз-түні қоңырау шалсаңыз, немесе сыбайлас жемқорлық бағытында болса, түсінік жұмыстарын береді, немесе жаңағы сіздің қоңырауыңыз бойынша жедел түрде әрекет етеді. Рахмет. Құрметті телекөрермен, тағы да қаперлеріңізге саламыз. Біздің бүгінгі бағдарламамыз тікелей эфирде өтуде. Бағдарлама қонағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары Жұбан Шаманқос Сағынұлы. Біздің бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы қоғамда сыбайлас жемқорлық мәдениетін қалыптастыру және оның алдын алу. Егер осы тақырыпқа қатысты қояр сауалдарыңыз болса, көгілдір экранның жоғарында көрсетілген нөмірлеріне қоңырау шалыңыздар. Енді Аманқос Сағынұлы, жаңа өзіңіз айттыңыз, тек қана бір ғана біздің мекеме жұмыс жасап жатырған жоқ, сыбайлас жемқорлықпен күресте бірнеше мекемелер бірге қоян-қолтық атсалысуда деп. Нақтырақ айтқанда, қандай мекемелер сіздермен бірге тығыз қарым-қатынаста етене жұмыс жасап жатыр ел ішінде? Жалпы мына соңғы жылдары мына сыбайлас жемқорлықпен күреске атсалысып жүрген арнайы осы тақырыппен айналысып жүрген жаңару жалпыұлттық қоғамдық бірлестігі бар. Ол республикада да құрылған және біздің облыстарымызда да филиалы бар. Сосын азаматтық альянс қоғамдық ұйымы, сосын Ақ жол қоғамдық ұйымы барлығы осылардың және басқа да қоғамдық ұйымдар атсалысуда. Сонымен қатар бұл жұмыстыға ынтасын арттыру үшін қазір біздің департамент немесе жергілікті ішкі саясат басқармасы арқылы мемлекеттік тапсырыс болады. Яғни қаржы бөлініп, осы сыбайлас жемқорлық бағытындағы жұмыстарды ұйымдастыру үшін мемлекет қаржы бөледі әдейі. Мысалға плакат шығаруға, буклет шығаруға немесе белгілі бір тақырыпта белгілі бір ұйымдармен жиналыс өткізуге соған қаржы бөлініп, осы үкіметтік ұйымдарды осыған ақша қаржы бөлінеді, оларды ынталандырады. Рахмет, сөзіңіз аузыңызда. Бізге осы орайда хабарласып отырған тағы бір теле көрерменіміз бар. Сұрағын тыңдап алайық, армен қарай жалғастыра жатармыз. Қайырлы кеш, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Сәлеметсіз ба, қайдан хабарласып тұрсыз? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Естімей тұр. Алло. Алло. Кім естімей тұр? Біз сіз тыңдап тұрық, айта беріңіз сұрағыңызды. Өкінішке орай байланыс ажырап кеткен сияқты. Жаңа осындай мекемелер сіздермен бірге қоян-қолтық жұмыстанып жатыр дейсіз. Ал оларды ынталандыру мақсатында жаңа бұқаралық ақпарат құралдары беттерінде арнайы конкурстар жүргізу, жаңа мемлекеттік қызметкерлер арасында арнайы жаңағы конкурстар өткізу, оларды аттестациялаудан өткізу осы уақытта әңгіме өрбіте. Жалпы биылғы жылдан бастап, биылғы жылы елбасының жарлығымен мемлекеттік қызметкерлердің барлығы аттестациядан өтті. Ол өтіп жатыр, оның жұмысы 30-шы маусымда аяқталады. Ал конкурстарға келетін болсақ, жақында ғана осы 23-ші маусымда мемлекеттік қызметшілердің кәсіби мейрамы ретінде мемлекеттік қызметшілер күнін атап өту жөнінде президенттің жарлығы шыққанына 5 жыл болайын деп отыр осы 23-ші маусымда. Осыған байланысты біздің агенттік үздік мемлекеттік қызметші байқауын ұйымдастырды. Осы байқауға әрбір мемлекеттік қызметші соны байқаудың ережесі бар, соған құжаттарын тапсырып қатысуына болады. Сонымен қатар тек қана мемлекеттік қызметшілер емес, сыбайлас жемқорлықпен күрес бағытында біздің агенттік жыл сайын бұқаралық ақпарат құралдарының арасында да осы тақырыпта арнайы репортаждар, мақалалар, қоғамда пікір туғызған байқау ұйымдастырып, жыл соңына таман
байқаудың жеңімпаздары анықталып, бағалы сыйлықтармен бағаланып жатыр. Марапатталып отырады дейсіз. Марапатталып. Рахмет, Аманқос Сағынұлы, шақыртуымызды қабыл алып, бүгінгідей қарбалас кезеңде бағдарламаға қатысуға уақыт тауып, халықты осындай маңызды да мәнді мағлұматтармен ақпараттандырып жатырғаныңызға. Біз де телекөрермендеріміз де дән риза деген үміттеміз. Жұмыстарыңызға жеміс тілейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен біз келер сәрсенбінің сәтіне дейін өздеріңізбен қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.